Баршаңызға сәлем, достар! Әдеттегідей сіздермен бірге Түс жору каналы. Бүгінгі түс жорудың тақырыбы «Түсімізде ұлымызды көрсек» деп аталады. Егер каналымызға тіркелмеген болсаңыз, «Подписаться» деген батырманы басып, қоңырауды басып қойыңыз. Ал ендеше бастайық. Егер түсіңізде ұлыңыздың өліп қалғанын көрсеңіз, ол балаңыздың ақшаны қиыншылықпен табатындығын білдіреді. Егер түсіңізде ұлыңыздың үйленіп жатқандығын көрсеңіз, ақша келетіндігінің белгісі. Егер түсіңізде ұлыңызға ашуланып тұрсаңыз, жұмысыңызда табысты болатындығыңызды білдіреді. Түсіңізде ұлыңызбен бірге сапарда жүрсеңіз, қаржылай қиыншылықтарға тап болатындығыңызды білдіреді. Егер түсіңізде ұлыңыздың бетінен сүйіп, ұлыңыздың қуанғанын көрсеңіз, ақша табатындығыңыздың белгісі. Түсіңізде ұлыңыздың ұйықтап жатқандығын көрсеңіз, бастаған ісіңіз сізге пайда әкелмейтіндігін білдіреді. Түсіңізде балаңыздың арақ ішіп жүргендігін көрсеңіз, бұл сіздің жаңа жұмыс бастайтындығыңызды білдіреді. Түсіңізде балаңыздың жылап отырғанын көрсеңіз, басыңыздағы барлық қайғы-қасіреттен айырылып, мол табысқа жететіндігіңіздің белгісі. Достар, егер видеомыз ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруға ұмытпаңыз. Сау болыңыздар!